Ел Ньюс. Қазнеттегі ақпараттарға шолу. Күннің басты сана. 300 спортсмен. 27 мамыр күні Қарағандыда велоспорттан Азия чемпионаты басталады. Жарысқа Азияның 28 елінен 300-ге жуық спортшы қатысады деп хабарлайды BNews.kz. Бағдарламаға сәйкес, веложарыста бақ сынайтын спортшылардың жасында шек жоқ. Жас, орта және ересектер. Жарыс алаңымен Азия чемпионатының шатыр қалашығы Қарағанды арена мұз сарайының алдында құрылады. Қазір жарыс өтетін жол күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Спортшылар жүретін жол бойы безендіріліп және қауіпсіздік қалқандары қойылуда. Көрермендердің қауіпсіздігі үшін құрастырылатын қоршау пластикалық материалдардан жасалады. Күннің басты жаңалығы. 2014 жылдың 1 маусымынан бастап алкоголь өнімдерін әкелуге тыйым салынады. Бұл туралы Қазақстан ұлттық кәсіпкерлер палатасының сайты жазады. Себебі сырттан тасымалданатын өнім кедендік одақтың техникалық регламентімен Қазақстанның бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қабылдаған қаулысындағы талаптар үдесінен шықпай тұр. Еліміздің тұтынушылар құқығын қорғау агенттігінің ресми мәліметін келтірген палата кезі аталған шара тұтынушылар құқығын қорғау мақсатында жасалып жатыр деп жазады. Себебі Қазақстанның тұтынушылар нарығында Италия, Франция, Шотландия, Ресей, Белоруссия және басқа да елдерде шығарылған өнімдер бізде қабылданған талаптарды бұзып кеңінен таралып жатыр. Фотопост. Алматыдағы Батырлар көшесіне серуен. Тенбринюс.кз сайтында фототарихтың сериясы жалғасуда. Автор Әлшер Ахметов оқырмандарды Кеңес одағының батыры Николай Шелиховтың атымен аталған көшенің ерекшеліктерімен орналасқан жермен танысуға шақырады. Көшемен серуендеу мамыр айында басталған фоторепортаждың жалғасы. Фотобаян Ұлы Отан соғысының Қазақстан батырларына арналады. Оқырмандар көше аттарының тарихымен танысып, сирек кездесетін суреттерді көре алады. Серияның алғашқы сандары Мәлік Ғабдуллин, Василий Клочков және Төлен Қабылов сынды азаматтардың құрметіне аталған көшелерге арналды. Сайттың ақпараты бойынша оңтүстік Астанада 2000-дай көше болса, соның 90-ның атауы жоқ көрінеді. Блогинг. Астанада қоқыс тастаған 215 адам қамауға алынды. BNews.kz ақпараттық сайтына сілтеме жасаған әлеуметтік желідегі Facebook қолданушылары аталған ақпаратты қызу талқылап жатыр. Келтірілген сандарға сүйенсек, жыл басынан бері елордалық полицейлер кішігірім бұзақылық жасаған 1,5 мың адамды ұстаған. Оның 215-і әкімшілік қамауға алынса, 1338 адам айыппұл арқалаған. Кішігірім бұзақылық жасағандарға қоғамдық ортада балағаттап сөйлеу, көпшік жерді, яғни саябақ, гүлзарларға қоқыс тастап, ластағандардың әрекеті жатады. Аталған статьяны бұзғандарға 3000-нан 10 000 теңгеге дейін айыппұл салынады, немесе 10 күнге әкімшілік қамауға алынады. Ал бұзақылықты 1 жылдың көлемінде тағы қайталағандар 15 күнге дейін қамауға алынады. Ел Ньюс теледидарды қарап, ғаламторды ақтара жүріңіз.